12 жасқа толған балаларға арналған. Сыңарындай шежіресің, тұмарындай сақтаған. Алғашқы менің шәкірттерім Жоламан болды. Қазақстанда, Маңғыстау облысында белгілі әншінің бірі. Себебі дауысы оның бұл ерекше. Сүйсінетінім сол кезде байсалды әндерді және анандай баритон, әдемі сұлу қоңыр үн, даланың ар жағында сарыны бар, көне сарын, сондай үнменен бұл өзінің жүрген алаңын сол келже келіп жатқан жаудан қорғады деп есептеймін. Жоламан Көшкінов 1972 жылы 21 қыркүйекте Маңғыстау облысы Жаңөзен қаласының Қызылсай ауылында көпбалалы қарапайым отбасында дүниеге келген. 1998 жылы елордамыз Нұрсұлтан қаласының салтанатты ашылуына арналған күндеріне қатысты. 1998-2001 жылдары Маңғыстау облысы Қарағай ауданы Құрық кентінің мәдениет үйінде әдіскер болып еңбек етті. 2001-2003 жылдары Маңғыстау облысы Қарағай ауданының мәдениет бөлімінің бастығы қызметін атқарды. 2006-2007 жылы Маңғыстау облыстық мәдениет басқармасы бастығының орынбасары қызметін атқарды. 2007-2009 жылдары Отпан тарихи мәдени кешенінің директоры болып тағайындалды. 2009 жылдан бастап Мұрат Үскінбаев атындағы Маңғыстау облыстық филармониясының Абыл Тарауылы ұлт аспаптар оркестрінің әншісі болып, келі сахнада өнер көрсетіп келеді. 2003 жылы Қазақстанның Ресейдегі жыл аясында Астрахан қаласында өткен гала-концертке қатысып, Ресей Федерациясының үкіметтік наградасымен марапатталды. 2012 жылы Қазақстан Республикасы Мәдениет министрлігінің мәдениет қайраткері белгісімен марапатталды. Отбасылы, екі қыз, бір ұл тәрбиелеген абзал әке. Жоламан өткен өмірін ән күйсіз елестете алмайды. Келешек тағдырын да алдымен бір Аллаға, сосын ән күйге тапсырған. Бұлай деп кесіп пішіп айтуымызға да үлкен негіз бар. Өткен ол, анасы Асиханның құрсағында жатқанда Адайдың жеті қайқысының бірі. Дәулескер күйші Қалманбетұлы өскен байдың ұлы Мұрат атамыздан баталған екен. Мұрат Өскенбаев, күйші-композитор, домбырашы, сазгер, ақын. 1904 жылы Маңғыстау облысының Қарағай ауданындағы Қарағая дөңінде туған. 7 жасынан бастап әкесі Өскенбайдан домбыра тарту үйренген. Белгілі күйшілер Еспай, Абыл, Сәулебай, Тазбаланың күйлерін жетік меңгерген. Мұрат Өскенбаевтың репертуарына түрлі тақырыпта 300-ге жуық күй енген. Қоштасу халық сәлемі, Жеңіс кең жайлау, Қазақстан анасында ондаған өз күйлері бар. Ол қазақ түркмен күйлерімен қатар Қарақалпақ, Әзербайжан, Ноғай халықтарының музыкалық мұраларын жетік меңгерген. Сондай-ақ көне түрік тайпаларының Алпыс тарау науайы, Қақпалы науайы, Тел науайы атты үлгілерін, ежелгі халық саздарынан ел айырылған сияқты күйлерді шебер орындаған. Мұрат атамызға қатысты жақсы менде дерек әңгіме бар. Әке шешем айтып кеткен. 1971 жылы менің мына Жаңөзен қаласында Ізберген Қарлығаш деген аға жеңгем бар. Сол кісілер 71 жылы үйленіп үй болғанда
менің әкем Тегерсін Бекқали осы Мұрат атамызды өзінің шешемізбен сонда мына Әзірбай қазір Өскінбай 2 жаста екен. Сонда үшеуі келіп қонақ қылып, той өтіп бетін ашқызып, сол 10 күн Қызылсайда жырлаған екен. 10 күн жатып. Сонда күнде қозы сойылады, аулада жаңа халық жиналады Қызылсайдың. Сол кезде 10 күннен кейін кетерінде Мұрат атамыз менің әке шешеме бата берген екен. Жалпы менің өнерлі болуымды осы әкем Мұрат атамыздың саған батасы дары деп айтады. Ата тілегі ақ батасы шынымен қабыл болды. Ғайберен 40 шілтен қолдап дүниеге шекес торсықтай ұл келді. Бұған дейін Хасан, Бағдат, Қалбибі, Еламанатты ұл қыздар бар Бекқали мен Әсеханның шаңырағында тағы да ұлан асыр той болды. Інісінің атын қою ағасы Хасанға бұйырды. Жоламан болсын деді алғашқы мүшелін аяқтап қалған ағасы. Араға бірнеше жыл салып інісі Талғат туылды. Жалпы Көшкіновтер әулетінің арғы-бергі тарихы баба ырым, жөн жоралға, ата дәстүр, салт сенімге толы және оның бәрін олар берік ұстанды. Енді соның біріне кезек берелік. Өскенбай Қалманбетұлы, халық күйшісі, ақын жыршы. Өскенбай Қалманбетұлы мергендік, аңшы саятшылық және атбегілік өнермен де айналысқан. 1860 жылы Маңғыстау облысының Жетібай кентінде туған. 1925 жылы дүниеден озып, Қырғын әулие қорымында жерленген. Өскенбай Маңғыстау Хиуа аймағына әйгілі Абыл, Есір, Мылқайдар, Ілекер мен Жоламан күйшіден, Нұрым мен Қашаған ақынның тәлім тәрбие алған. Түркмен дударшысы Әлібай Бақшымен күй сайысына түсіп, елге танылады. Сәпір Мәмбет өте өлі сияқты түркмен күйшілермен. Тәңірберген жолда, Арал Сәулебай, Жәкен, Көпеш сияқты қазақ күйшілермен бірге жүріп, өнер қуады. Өскенбай Адайдың жеті қайқысы атанған салсерлердің бірі. Ол қазақ түркмен күйлерін шебер орындайтын арқалы домбырашылардың бірі және қолма-қол күй шығаратын ерекше талант иесі. Оның 300-ден аса күйі болған және өз күйінің 50-ден астамы бізге жетті. Өскенбай атамыз 1924 жылы біздің Көшкін атамыздың үйіне қонаққа келді. Менің әкемнің туған апасы бар тете. Менің әкем 28 жылы туылған, 1928-де 1924 жылы туылған Мұрат деген апам болды. Бұл кісі 2002 жылы Жары ауылының келіні болды. Мына құрықта қазір жерленді. Сол жер 2002 жылы бұл кісі көз жұмды 78 жасында. Мұрат Көшкін қызы. Сол Мұрат апамыздың атын қойған Өскенбай Қалманбетұлы екен. Бұл себебі оның тарихы Өскенбай атамыз Мұратымен бірге қыдырып, елді аралап, өнерпаз серілігін жасап келе жатқан кезде біздің Көшкін атамыз үйіне келіп түседі. Көшкін атамыз Адайдың жеті қайқысын бірегей Өскенбай келді деп қойын сойып, қонағасын беріп, шай ішіліп, ет ішіліп, ас қайырылғаннан кейін өсекеңе төсегін жаңа Мұрат екеуін салып беріп шешеміз Бөбежан. Сол кезде аяғы ауыр толғатып отырды шешеміз. Содан ана қонақтар ұйықтады ау деген сәтте шешеміз соған дейін шыдап барып анау қораға барып өзі босанды. Сонда босанғанда нәрестенің уже түнгі мезгілде сонда нәрестенің дауысы шыр ете түскенде Өскенбай басын жастықтан көтеріп, ай Көшкін, анау ер бала болды. Дауысы жуан екен. Мынау ер бала болды. Мына Мұрат жанымның жолы ғой. Мына Мұратымдай өнерлі болсын. Сонда Мұрат Өскенбай 20 жаста екен. Мұратымның жолын берсін. Мұратымдай өнерлі азамат болсын деп атын қойып кеткен екен. Содан Өсекеңде таңертең таңғы шайын ішіп жолға шығарып салады Көшекең. Көшекең үйге кірсе Бөбежан шешеміз Қырымқұлдың қызы шешеміз. Бөбежан шешеміз 62 жыл дүниеден өтті. Берекке деген өсектері болды. Сол кісі келіп Көшкін атамызға айтатын көрінеді. Ай Көшеке, мына отағасы, мына кешегі Өсекеңнің атын қойып кеткен мына шараны нәресте ер бала емес, қыз бала болды. Мына атын ер адамның атын қойып кетті. Бұны қайтеміз деп. Оны Көшекең қараса қыз бала. Содан жаңа Көшкін атамыз айтыпты ғой. Ай Бөбежан атын өзгерту деген әңгімені қой. Бұл Маңғыстаудың жеті қайқысы Өскенбай күнде үйімізге келіп қонақ болмас. Өскенбайдың айтып кеткен батасы қабыл болсын, кейін ұрпақ өнерлі болсын, аты Мұрат болып қалады деп сол Мұрат апамыз 24 жыл дүниеге келген екен.
Жоламан 1979 жылы Жетібай ауылындағы нөмірі 8 мектепке барады. Әкесі Бекқали бұл кезде партия қызметкері, ірі көлік мекемелерін басқарған соң осында жұмыс бабымен көшіп келген болатын. Бағына орай 1986 жылы әйгілі күйші, өнер қайраткері Орын Құлсариев осы жерден өнер мектебін ашады. Бір жағы нағашы жиендігі бар Орекеңді Бекең ерулікке шақырады. Шай жайланып, ас ішіліп болған соң Бекқалияға көрші бөлмеде домбырасын дыңылдатып отырған Жоламанды алдырады. Ореке: «Мынау менің Жоламан деген балам, осы қарамнан бірдеңе шығар мекен, тыңдап көрші» деп қолқа салады. Жоламан дәркілмет, жатқа білетін жалғыз әні «Гүлзімауды» шырқап қоя берді. Үлкенді риза болысып, ақ батасын берді. Ертесіне қағылез қара бала, қара домбыразымен қағаз қаламын құшақтап өнер мектебіне жол тартты. Жоламанның әнге деген даңғыл жолы ешкімге елеусіз кішкентай ауылдан осылай басталды. Сонымен сол шешеге алтын сұры оқуға кіріп, жақсы оқушы болды. Кейін домбыраларымды оңдап қояды, жаңағы тегін алтырып қояды. Соны жаңағы нетеді, кілейлеп қояды. Сөйтіп, бір жағы көмекшімде болды жаңағы. Қазір енді Қазақстанда, Маңғыстау облысында белгілі әншінің бірі. Сені дауысы оның бұл ерекше, баритон. Соған жетіп тұр ғой енді жақсы. Сонымен үлкен жиналыстарда, үлкен нелерде Жоламан шығады ғой концертке. Ол осы өнер мектебінде жүріп нота таныды. Үш жылдай орын ағасынан күй үйренді. Қазіргі әйгілі әнші қобызшылар Айгүл Қосанова, Алтынай Елубаева, күйші Данияр Беганов, Қуат Қалменшеевтермен қатар оқыды. Алайда Жоламанның бар санасын әнге деген құштарлық жаулап алған болатын. Бұл да негізсіз емес еді. Өзінен бір мүшел үлкен ағасы Бағдат қазіргі қазақтың дүлділ ақыны Светқали Нұржанмен қатар жүрді. Дос болды, жастар бекеңнің шаңырағында жиі бас қосатын. Өзі өнерге жақын Бекқали аға Светқалиді ерекше жақсы көретін. Менің ағамның жан досы ағиық ақын Светқали Нұржанов ағамыз менің Бағдат ағам мен көкеммен бірге екеуі жас күнінен жақын дос болды. Олар әр аптада 10 күн, 20 күнде жазғытұрым уақыты күнде үйде сауық сайран жаңағы жас жігіттер ән айтып, бір-бірімен кездесіп, әңгіме айтып, дүкен құрып, бір-бірімен жақсы сондай отырыстар жасайтын. Сол кездерде Светқали ағамның кеткеннен кейін домбырасы қалып қойса екен, кейде ұмытып тастап кетеді домбырасын. Содан мен домбырасын алып алып, сол кезде мен саз мектебіне бармаған кезім, мен негізі сол Светқали ағама да еліктедім. Сол Светқали ағамның айтып кеткен, шырғап кеткен әндерін шамам келсе ауысын жеткізіп айтқым келеді, бірақ Светқали ағамыздың енді диапазоны мына жер мен көктей ғой, жете алмаймын, сол зығырданым қай дейді. Толмасығым шәкірт ұстаз деген, ұстаз шәкірт деген, енді ол мен жаңағы ресми ұстаз болған ештеңем жоқ. Жоламан өзімнің қолымда өскен інім, оның әнші болатынын біле қойған жоқпыз. Сосын кейіннен дауысы біліне бастады, спортпен айналысты. Сосын сол әнге құмарлығын байқағаннан кейін мен осы ол кезде Маңғыстау әндері деген бір шет қақпайлау жекелеген адамдар ғана орындайтын, сахнаға айналысқа шыға қоймаған, түсе қоймаған сондай кез еді ол біздің жас кезімізде. Жалғыз құрыстас болады, сырттан өзбасар сияқты, сосын мынау елдің ішінде мал бағып жүрген Атшыбай Сүйеубай сияқты адамдар ғана орындайтын, көне шалдар орындайтын ғана бір әндер сияқты еді. Сосын сол әндерге тірілту мақсаты болды, сөйтіп талантты шәкірт адамдарға, жастарға үйрете бастадық қолымыздан келгенше. Сол алғашқы менің сүзгіме ілінген адам Жоламан еді. Сосын сау болсын, алла сол іліп кетті біраз әндерді. Сол алғашқы сол қайыптың Жадау көгін үйреттім. Сосын Япурай әннің, Япурай әні осы біздің батыс Қазақстан мына Орал өңірінің әні. Оны кейін жаңағы Мағжанның әні деп келгісі келіп сөйтті ғой. Енді негізгі Япурайдың шын сөзі кешегі советтік сүзгіден өтпей қалған. Бұрын әндерді жаңағы ішінде алла бар, құдай бар деген иманға шақыратын өлеңдердің бәрін, сөздерін, мәтінін жойып
29 жылдары, 30 жылдары сол қайтадан жаздырды ғой ақындарға. Сол Япурайдың қазіргі айтылып жүрген текст мәтіні Иса Байзақовтың сөзі. Мысалы анау менің айға бақ алтын кірпік қызылерін келдесең неге аттың терін дейтін жаңағы әндердің бәрі сол Исаның қазақтың ақпатек бақына Иса Байзақовтың сөздері қайта жазған. Райында ана халықтық ақынның күшінің қуатты ақынның аты қуатты ақын енді ана халықтық сипатқа бұрынғы жақындатып қайта жазып шыққан. Енді сол Япурай әнін мен өзімше нұсқасы мен өзімше айтам. Негізі Япурай әнін менің білуімде Харифолла Құрманғалиевтай айтқан жеткізіп айтқан әлі бірде бір әнші жоқ. Оның қазақтың ұлы әншілерінің бәрі Ришат Мусун Абдулиндерге дейін айтты. Бірақ Ғарифоллаға жеткізіп айтқан бірде бір әнші жоқ Япурай. Осы күнге дейін әлі ешкім ол деңгейге көтеріп айта алған жоқ. Ал енді мен өз немен мен енді профессионал әнші емеспін, бірақ мен өзім көкірегімдегі нәрсемен көкірегімдегі немен қабылдауыммен айтамын ғой. Мен өзімше айтамын. Оны осы Жоламанның орындауында да сол Япурай ерекше естілетін ән. Жоламан осы Япурайға тағы бір тыныс берген әншіні мен өзім Жоламан деп есептеймін. Шан халахан да
Қазақтың басынан кешпеген зобалаң жоқ. Арысын айтпағанның өзінде күні кеше көзіміз көрген 90-ның көтерілісі. Тәуелсіздікке деген ұмтылыс, халық қараусыз, мал бағусыз қалды. Ел босып кетті. Қазақтың рухани кеңістігі бос қалды. Есесіне күллі әлемнің кірқоңсығы, сасық мәдениет елге түрлі жолмен кіріп жатты. 80-90 жылдары ұлтты рухсыздандыруға, ол қызымыздың санасын мәңгірттендіруге шетелдіктер белсене кірісті. Ластанды біздің қазақтың санасы сама сұмдық. Бүкіл жер бетінің канализациясының бәрі қазақтың тамырымен аққан сияқты. Сулы сілең улы жыландарының бәрі осы біздің қазақтың көк кеудесіне іс салмай өткені жоқ. Соның қазір ащы нәйісін, жемісін жеп атырмыз. Сондай кезде Золоман сахнаға шықты. Менің өзімнің сүйсінетінім сол кезде байсал дәндерді және анандай баритон, әдемі сұлу қоңыр үн, даланың ар жағында сарыны бар, көне сарын. Сондай үнменен бұл өзінің жүрген алаңын сол келіп жатқан жаудан қорғады деп есептеймін. Мен Золоман маған сонысымен қадірлі, сол қасиетінен таңған жоқ, сол баяғы туу арғы көкірегінде боз даланың бабауы бар, сол қоңыр күште жол шеккен қара нарлардың боздаған үні бар. Дауыспенен сол өзінің деңгей, өре деңгейін сол түрместен келе жатырған әнші. Жалпы Жоламан жолы болғыш жігіт. Өнер жолында ылғи жақсы адамдар кездеседі. Соның бірі Нұрнияз Мұқанов ағасы. Ұмытпасам 1998 жылы болу керек. Астанаға біздер Маңғыстаудың мәдениет күндерін өткізуге жиналдық. Соның алдында осы республикалық конкурс болды, соны аудан қалалар арасында өткіздік. Мен сол фестивальға жас таланттарды іздеу мақсат фестивальді әр уақыт өздеріңіз білесіздер. Сол мен Ералыға барып қарағанымда ең бірінші Жоламанды көзіме түсті. Ол уақытта Жоламан Жерманның үстіндегі жаңадан жас жігіт, бұрында көп ән айтпаған, танылмаған халықтың арасына. Маған да дәл сол уақытта Астанаға баруға үлкен бір программа жасадық, өзімізше бағдарлама, сол концерттік бағдарламаға жас талант, жақсы дауысы бар адам керек болды. Және бұл тек қана ән айтатын емес, сол бағдарламада сол қор дейтін болды, сол қорға үліші болып, сол ең соңғы заключительный нөмірімізді, соңғы нүкте қояр нөмірімізді алып шығатын бір жақсы кең дауыс азамат керек болды. Мен сол фестивальден Жоламанды, жол көшкін Жоламанды тыңдап таптым. Ең бірінші сол Астанаға барып, Астана дейтін ән айтылды. Сол жаңағы ол уақытта ат Астана білмесе де Астана бізде Астана деп ән айтылды. Сөйтіп бұл халыққа көрінді. Содан кейін мұның тума талант екенін білініп, бұл филармонияға жұмысқа алынды. Қазір тек қана біздің облысымыз емес, бүкіл Қазақстанға белгілі өнер шебері болып танылып келе жатыр. Жоламан одан кейін ысылды, одан кейін өзі ізденді, мынау Дариға Дәуренді жетеріне жеткізіп айтатын Қазақстандағы бірден бір азамат. Ал Светқали менен Елена Әбдіқалықованың бүткіл Маңғыстау танытатын Маңғыстау әнін де жетеріне жеткізіп, жүрегінің түбіне жеткізіп, құлағының құрышын қандырып айтатын осы Жоламан. Сондықтан бұл үніме торыстол табыс тілеймін. Қайралмаса қылышта тот басад. Жоламан ізденуден өзін жетілдіруден танбады. Тумысынан бекзат мінез, қас талантты өнердегі аға апаларда қолдан келгенше баптады. Өнеріне бағыт бағдар беріп, жөн сілтеді. Жоламан Бекқалиұлы менен мынау халықаралық деңгейдегідей
республикалық деңгейдегі сахналарда да талай көрермендер тәнті етті. Біз Украинаның Львов қаласында өнер көрсеткенде, Оңтүстік Кореяда Сеул қаласында өнер көрсеткенде, одан басқа Қазақстанның түкпір-түкпірлерінде, Ресейде өнер көрсеткенде де Сұламан осы Маңғыстаулық өнерпаздардың ішінде ең бір талантты әншілердің қатарында өнер көрсетіп келе жатыр. Бұл Сұламанның әншілік сиырлық бір қыры десек, бұл екінші Сұламанның тағы бір қыры. Бұл осы мәдениет өнер мекемелерінің басқару қызметінде де жұмыс жасады. Өте талантты, айтып кеттің талантты әнші. Құдай қаласа әлі де болашағы бар деп айтамыз. Біз енді осы биыл білесіздер, біздің Әбіш ағамыздың, Әбіш Кекілбаев ағамыздың 80 жылдығы, Фариза Оңғарсынова апамыздың 80 жылдығы осындай үлкен іс-шараларға қазірден біз мінекей қаңтар айынан бастап биыл жақсылап дайындыққа кірісіп кеттік. Мына Жоламанның өзі жеке қазір концертін дайындап жатырмыз. Ол мысалы осы Әбіш ағамыздың 80 жылдығына арнап Рахат Мадриевтің Мұнартау деген әні бар. Сол әннің атымен біз үлкен бір қазір жоспарлап отырмыз. Осы концертімізді тек қана осы Маңғыстау облысының көрермендері емес, бүкіл осы республиканың өзімізге қол жететін осы көрші республикаларға да, көрші облыстарымыз Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарына, Қызылордаға дейін осы концертті алып барамыз деген жоспарда бар. Бірінші жаңа айттым ғой, Әбіш ағамыздың 80 жылдығына арнап қойдық, сол концертті ары қарай жалғастырамыз. Қазақ жігітке жеті өнер де аз деп жатады. Жоламанның әншілік, күйшілігінен басқа шимайлап сурет салатын, мүсін соғатын епсектігі де бар. Өзі бұл қасиет әкем Бекқалиден жұққан дейді. Бекеңде кезінде сурет салып, әртүрлі мозаикалар жасауға құмар болыпты. Мына кәкемнің, әжемнің басында тұрған бұл тастар 1987 жылы осы кәкемнің дүниеге келгеніне 100 жыл болды деп әкем осы екі құлыптасты қойып бір садақа берем деген ниет жасады. Содан осы екі тасты әкеліп, аулаға әкеліп қойды да, ол тас жатты. Бір ай жатты, екі ай жатты. Жаңа келетін шебердің қолы тимейді. Содан бір күні мен мына Көшер Байғазиев деген, қазір мына Құрманғазының біздің алаңда тұрған, Қашаған ескерткішін салған, Тоба Ниязовтың ескерткішін салған Көшер Байғазиев ағамыз тай осы құлыптасты, сол мына Жоламанның да қолына келеді. Бұл суретті жақсы салады. Мүсін жасаудан да кешіп облыста бірінші орын алды. Осы Жоламанға жасатса қалай болады деп осы екі құлыптасты мен 8-ші класс оқып жүргенде 87-ші жылы жазда мен осы екі құлыптасты өз қолыммен жасадым. Сол жылы сентябрьде мекен 42-те әкем осы екі құлыптасты әкеліп қойып осы жерге бір малын сойып садақасын беріп осы екі құлыптасты содан менің қолымнан шыққан тастар. Тақыр жерден тал өсіп шықпайтыны белгілі. Бақта берекеде түп тамырынық, тегінде бір адамға қонады. Біз осы хабарды дайындау барысында Жоламанның атасы Көшкін Ақсақал жайлыда айта кетуді жөн санадық. Бұрынғы Қараманда, қазіргі Сайын ауылының бел тұсында Көшкін ата қорымы бар. Кешегі 1930 жылдары Маңғыстау қазақтарының алдындағы малын, қолындағы күнкөрісін совет үкіметі сыбырып алған соң, ашыққан жұрт теңіз жағалап, балық аулап, артель құрады. Соның бірі осы Көшкін ата болатын. 1935 жылы осы жерде мынау кемеге алып барып балықтарын тапсырып қайықпен 9 құлаш қайық еседі екен ол кезде. 3 адам болған, сол бірге осы қайтып мына ауылға келіп жерде шай ішеді екен, осы жертөлі үйлер болған. Осы жерде соны келіп шай ішеміз деп кейін қайтып келе жатқанда мына толқын тұрып қайықтар төңкеріліп, сол үшеуі суға кетеді. Екеуі ескекпен ауылдың адамдары құтқарып әйтеуір аман қалады, қасында екі азамат. Сол мен Көшкін атам сол жерде балықшының кейін болған, құтқара алмаған ол кісі сол суға кетіп қалған. Содан 40 күн суда жатқан екен атамыз. Мына Бөбіжан деген әжеміз, бұл кісі 1962 жылы қайтыс болды бұл кісі. Бұл кісі де 1887 жылы Көшкін тәкеммен екеуі құрдас. Бұл кісі беректе қайтқан адам, менің шешем өз қолынан шығарып салған әке шешем. Бұл кісінің айтуы бойынша 40 күн қазан салып, 40 күннен кейін жағаға тәкемнің өзі шығыпты ғой. Сол кезде ол кісінің жаңағы мүрдесі арулап жерлейді. Мына Қошқар ата, мына тұрған Еспенбет халифанға апаратын мүмкіншілік болмаған. Сондықтан анау ұстауға келмейтін болғасын алашаға орап осы жерге әкеліп мына құмға жерлеген. Сонда Бөбіжан анамыз
сол кезде жалғыз түйесі болыпты. Сол түйемен мына жерде мына қараттың басында маяк бар мына жерде. Сол соның астында таудың астынан, қараттың астынан мына тастарды түйеге артып алып келіп, көшкін атама белгі салған екен. Бұл жер бертінге дейін аздаған қойылым болды. Артынан жұрт шырақ жағып, тәуететін киелі орынға айналып келеді. Көшкіннен Қарым, Өмірзақ, Бекқали атты үш ұл, Мәкіш, Мұрат есімді екі қыз қалады. Әкесі суға кеткенде Бекқалиға 7 жаста болатын. Бекқали деген кісі иманды болсын, алқа көрген адам еді. Ол мұнайшы, жоғарғы білімді мұнайшы негізі мамандығы сол. Көп жылдар өзінде Жетібайда қызмет етті. Мен еш сыйлағалым. Алқа көріңде отырғаным жау адам емес еді ол кісі. Өте көңілді. Бұрынғы заман болса жауға шаба қоятындай. Құда қайратта берген, айбатта берген. Сосын мына бұйығылыққа көнбейтін ішкімді бас түгіл бақайынан аттатпайтын баяғы өр шалдардың сойы болатын. Мен енді сол кісілердің баласы қосап өстім, себебі оның Бағдат деген баласы мен дос болдым. Әлі де доспын. Содан сол жастық шағымызда сол ана кісіні бәрі жұрт тентек деп адам деп айбарладан болғасын ығысып жүреді. Бірақ маған өте жылы болды, қандай қаһарлы шақтарында да мені көргенде жұмсарып сала беретін еді иманды болсын. Сосын өткен кеткеннен әңгіме білетін, сөз білетін, ояу әңгімелерді, өр әңгімелерді, ерлікке шақыратын әңгімелерді айтып отыратын, кітапты көп оқитын сондай кісі. Әсиқан деген анасы өте бір мейірімді қазақтың анасы болды. Бекқалияға соғыстың салдары бар. Жоқшылық кейіп, жеті кластық қана білім алып, кезінде одан әрі оқи алмай қалады. Араға 25 жыл салып, партаға қайта отырып, шопыр болып жүрген Бекең, СССР, Қазақ СССР-інің халық ағарту ісінің үздігі, Маңғыстаудың майталман педагогы Оразғали Оңғарбаевтың қолынан орта білім туралы үздік куәлік алып шығады. Содан соң да тыным таппай, Мәскеудегі кәсіподақтар институтын үздік аяқтап, партия, кеңес жұмыстарына араласады, ірі-ірі мекемелерді басқарады. Міне, бұл қайсарлығы мені. Біз жоғарыда айтып отырған тектің құдіреті, түп тамырдың мықтылығы осы болса керекті. Өнер деген енді текпен берілетін дүние ғой. Текпен қанмен біздің аталарынан, нағасыларынан, ардақтарынан беріледі ғой. Мына біздің енді тәтем негіз әкеміз сыр айтатын, сүгірет салатын сондай кісі болды, өнерлі. Бірақ енді жастайынан жетім қалып, соғыстың кезінде ерте еңбекке араласып, налалмай алған ғой, арара дамыталмай алған өнерін несінде өзім. Сосын енді 5 бала, 1 қыз болды, 6 баласы бар, содан енді күтіп жүрді ғой дәм етіп. Қарайған елдің жыршылары, жыраулар, Ұзақбай, Құрымқұл Ұзақбай жыршы, Мұрат Өскінбаев аталарымыз бәрі келіп, біздің үйге сол апталап, айлап жатып кететін еді, жырлап, қонақ болып. Содан енді өнер жұққан шығар, шешеміз де әнші болды. Мына ең бірінші Жоламанға Ақбөбек дейтін әнді үйреткен. Ең бірінші Адайдың осы Жоламан өзі жаңа өнер қонған кезде мына Ақберен деген кітап болды кішкентай. Соның ішінде ауыздың аталы сөзі дейтінен бастап үйренді, өзі үйренді. Соны үйреніп жүргенде шешем айтты, шеше дейтін мен дейді, анамыз. Жоламан мына Ақбөбекті үйретейін саған, қайыптың Ақбөбегі ғой, Маңғыстауда айтылатын деп. Ең бірінші анам үйретті Жоламан Ақбөбекті. Жоламан жаңа айтып отырған туған жерлеріміз ғой енді. Қазір енді Маңғыстау өңіріне белгілі әнші, былай қарағанда тіпті Қазақстанның деңгейінде де шығып әндерін айтып жүр. Көрнекті бір сондай тұлға есебіндегі жігіт қой енді. Сосын енді бер жағында біздерді айтып жатамыз, енді мына қазақтың бір көрінетін жері Алматы, Астана деген сияқты қалалар бар. Осы уақыттың арасында бір сұраныстарда, ұсыныстарда болады, сол жаққа бір келіп өнеріңді көрсет дегендей. Соған енді мен де айтамын, бір 5-6 жыл болса да сол жаққа барып бір көрініп, бүкіл қалған қазақты мойындайтын жағдайға келуіңе болады ғой деймін ғой. Бір жағы әзілдепті болса да шындығым да сол. Сосын енді бұл енді әншілік қасиет дегенде біздің енді аталарымыздың ішінде енді қатты әнші болды деп айтатын адам жоқ. Бірақ енді арғы аталарымыз Қаратоқ Әбілғазы батыр 4-ші атамыз ғой енді. Сосын баяғы
халы болғанда да бір рухтары бар шалдардың, сосын енді сосын өзінің аталары жағынан келіп атқан, қарын ағашыларынан келіп атқан деген сияқты сондай қасиеттерменен бір келіп жатқан болу керек деп ойлаймын енді. Мен бұл қайнымды атын атамаймын, өзім әнші деп ат қойғанмын. Себебі мен осы ауылдың 1984 жылы келін болып түстім. Мектепте оқып жүргенде өте білімді, тәрбиелі, өнерге деген құштарлығы басым болды. Сынып сағаттарымда өнер туралы айтқан кезде қызығып тыңдап отыратындығын үнемі байқап жүрдім. 6 сыныпта оқып жүргенде өнерге деген құштарлығын байқаған атам бұл баланы сол Жетібайда өнер мектебіндегі Орын Құлсариев сыныбына оқуға берді. Домбыраны өте құлшынысымен тартатын еді. Үйде отырған кезде де қолынан домбыра түспейтін. Міне сол ісін ары қарай жалғастырып, қазір еңбегі еленіп, мәдениет қызметкері деген атақ алып отыр. Біздің соңынан ерген інілері, қарындастары үнемі үлгі тұтады, қадір тұтады. Бауырмал, жан жағын қамдап, сол Жетібайда тұрғанда, Жетібайда мәдениетте болған жоқ қой. Соны Жетібайымызда бір микрофон жоқ енді, мәдениетте болмағаннан кейін. Соны маған апа бір жаңағы колонка, микрофон болса, енді мероприятия, мен жаңа әкім орынбасары болсам, сол жақта жаңа мәдени шараларды ұйымдастырам ғой енді. Сосын енді келіп ойбай, мына концерт жүргіз, мына программалар нету керек, біз мәдени шараларды жүргіз керек біз деп, содан жаңа енді бір микрофон мен не алып берсейші, ол қарайған ақша тұрады екен біліп барса. Соның жаңа екінші бағыт деген ағам, сол біз қанша тұратын затты, ой бол қарайған ақша тұрады екен, соның жаңа ақшасын тауып беріп, содан барып Москвадан әкеліп бердім өзім жаңағы. Ең бірінші джамо деген жаңағы колонкасыменен, әлгі жаңағы усилителін, жаңағы микрофондарын. Содан сол Жетібайдың тек қана той жаңағы елдің қуанышы емес, сонымен қатар бүткіл мәдени шараларын Жетібайымыздың қарағияның атсалысып сол өзінің өнеріменен халыққа кәдімгі қызмет етті. Жоламан 1989 жылы Атырау педагогикалық институтының музыка және педагогика факультетіне оқуға түседі. Тағдыр бұл жерде де Жоламанның жолын жақсы адаммен түйістіреді. Атақты дүлдүл күйші Ырысбай Ғабдиевтан дәріс алады. Сол кісінің қол астында біздің деканымыз сол кісі болып, сол кісі барғаннан кейін мені жаңағы сол жерде институттың ұлт аспаптар оркестріне домбыраға отырғызды. Сосын сенің кішкене қажарың бар екен деп контрабас инструментін үйретті. Бір жыл мен сол контрабасты да ойнап бір курс жүрдік сөйтіп. Бұл жерде менің достарым көп. Қазіргі мына Қазақстанға белгілі өнерпаздар Қанат Шығырықта, Қондыбай Шалабаев, қазір сол жердің мәдениет ошағын басқарып отқан, мына шетпедегі шетпе өнер үйін басқарып отқан Самат Шауқаров, қазір үлкен сол мектепте музыка пәнінен ән үйреттерін ұстаз болып жүрген мына Қуаныш Жүзтұрғанов сықылды, сондай менің достарым болды. Бұл жігіттердің бәрі де осы қазір біргеміз, араласамыз. Бір группада оқыдық, бір жатақханада, бір бөлмеде тұрып жаттық. Біздің алғашқы кездесуіміз сол кезден бері басталды. Біздің сол оқуға түскен жылдарымыз 89 жылдары. Мынау ұлттық сананың оянып, ұлттық өнеріміздің бой көтеруіне бір жаңа бір тәуелсіздікке деген ұмтылысымыздың оянып атқан кезеңі ғой енді. Сол кезде біз сол кезеңге тап болдық. Біз алғашқы сол оқуға түскен жылдарымыз сол Маңғыстаудан сол қыз жігіттер болып, сол мен алғашқы сол Жоламанды көргенімді сол 17-18 жаста бозбаламыз ғой, бір комнатта жаттық. Мен алғашқы сол Жоламанды бір күйшілігімен таныдым. Ол мынау Маңғыстаудың, Есірдің, Өскінбайдың, Мұраттың күйлерін тамаша орындайды еді. Мен сол Маңғыстау жырларын орындап, екеуміз сол жақсы бір кезеңдерді бастан кештік. Ол өте мына өзінің ұстазы Орын Құлсариевті көп айтушы еді. Содан тәлім алып, Маңғыстау күйлерін өз жаңағы дәрежесіне дейін үйреніп келіп, сол Атырауда жақсы орындап жүр. Сол кездегі біздің факультет деканы мынау әулескер күйші Ырысбай Ғабдиев, кафедра меңгерушісі Бақтияров Орынғали дейтін ағаларымыз сол осы Маңғыстау күйлерін осы Жоламаннан тыңдап жақсы бір
әсер алып жүрді. Одан кейін де енді мен сол Жоламанның мына әншілік қырын тани бастадым. Ол жеті қайқының әндерін тамаша орындайтын еді. Мынау жаңай Хамиттің әні бар ғой, қазір мынау эстрадаға салып жастарымыз айтып жүрген. Қыздар ай дейді, я көк жөтел дейді. Сол әнді ең бірінші домбырада мен сол Жоламанның орындауында естідім. Ол енді оны Жоламан өзгеше орындайды бұл әнді. Әлгінге дейін Жоламанның орындауындағы да естіген жоқпын енді. Қазір эстрадаға салып айтып жүр. Сонда енді әншілегенде мен сол студент кезден бастап таныдым. Сосын енді бұл институтта оқып жүргенде де сол институттың қабырғасында мынау Дина Нұрпейісова атындағы оркестрдің солисінде де солисі болып әндер шырқады. Факультеттің хорының солисі болып әндер шырқады. Сол кездегі сол біздің ұстаздарымыз Жоламанның дауысынан ерекше байқаттың болашағында бір зор үміт бар деп айтушы еді. Жоламан 25 жасында үлкен сахнаға шықты. Талай аламан бәйгелерден бас жүлдені жұлып алды. 90-шы жылдардағы қым-қуыт заман оны одан әрі оқуға мүмкіндік бермеді. 2006 жылы атақты әнші Роза Бағланова Маңғыстауға келген бір сапарында осы баланы Мәскеуге оқуға жіберіңдер деп айтқан болатын. Алайда бұл кезде бірнеше баланың әкесі, ағайын туысқа қара болып отырған біздің кейіпкеріміз бұл ұсынысты құп алмады. Әнге деген іңкәрлікті, өзінің зор мүмкіндігін ол осылайша өз қолымен үзді. Дегенмен онысына өкінбейді. Атақтан, марапаттан кенде емес. Елінің еркесіне, Маңғыстаудың мақтанышына айналды. Ізінерген әріптес інілерінің өнеріне қарап, бұл күніне мың мәрте шүкіршілік айтады. Осы киелі түбек ұлы мекен Маңғыстаудағы мына руханият, мәдениет және өнер саласында жүрген таланттың, дарын иелерінің ортасында Жоламанның да орны ерекше, өзіндік орны бар. Құдай тағала бір өзіне кесек мінезді, сондай кең парасатты, мол адамгершілікті, үлкен дарын, әншілік өнерді сыйлағандай Құдай тағала. Осы ағамыз тек мына эстрадалық әндерді орындап қана қоймай, және де домбырамен осы қазақтың небір-небір әдемі шұрайлы әндері бар. Соларды жақсы нақышына келтіріп, өзінің әдемі қоңыр дауысыменен, жағымды дауысыменен осы қазақтың әдемі әндерін орындайды. Оның ішінде өзіміздің Маңғыстаудың қайықларының әндері көріп жүрміз орындаған азды көпті мерекелерде. Және де сонымен қатар әрі күйшілік, домбырашылық қабілеті бар. Ағамыздың жақсы сондай қасиеттері бар. Осы Өскінбай атамыздың күйлерін, Мұрат Өскінбай аталарымыздың тағы да осы қазақтың жақсы-жақсы күйлері бар. Көп композиторлардың соларды жақсы бабына келтіріп, баяғы шалдардың ізіменен жақсы орындайды ағамыз. Былай айтқанда өнерлі, өте талантты, сегіз қырлы бір сырлы азамат. Жоламан шынында да сегіз қырлы бір сырлы азамат. Сонау жылдары Жетібай ауылында каратэ спортынан балаларды жаттықтырды. Жақсы спортшы болу барда, жақсы бапкер болу қиынның қиыны. Ол бұл сыннан да сүрінбей өтті. Өзі тәрбиелеген өрендер спортта да зор жетістіктерге жетті. Ал Жоламанның құрылысшы болып, Маңғыстауда ондаған мектеп, үйлер салғанын, құрылыс мекемесін басқарып отырғанын екінің бірі біле бермейді. Бала күнінен сурет салу, мүсін жасау деген көп нәрсеге мен жалпы көзіме қызыға қарайын. Осы 2010 жылдары болу керек. Осы құрылыс саласында нағыз бізде Қазақстанды қарыштап дамып, үлкен зәулім үйлер салынып бастап, сол кезде мен де осы бір саланы неге көрмеске деп сол құрылысқа да бет бұрып, оның да кішкен нанын жеп, қазір оның да кішкен кәсіп қылып жүрмін. Осы жерде үлкен Мақтауда ең үлкен бассейн аквапарк болады. Мынау жүзетін бассейн, мынаның астында балалар бассейні бар. Оның ар жағында волновый бассейн деген бір толқынды бассейн. Мына теңіз жағасына дейін осы үлкен мына аудан, осы аудан үлкен осы Ақтауымыздағы халыққа қол жетімді, халыққа келе алатын мүмкіншілігі бар аквапарк болады осы жерде. Бүгінде Көшкіновтер әулеті қанатын кеңге жайды. Бәрі де өмірден өз орнын тауып, бұйырған несібесін теріп жүр. Жоламан мен жары Гүлнардың бауырынан өрбіген Ғайша мен Ғазиза тұрмыста. Жалғыз ұлы Нұрқуан өзіне қолғанат, қасында жүр. Тегінде бар тепсеңде кетпейді дегендей Нұрқуан да күйші, талай додалы жарыстарда жеңіспен келді.
Бір кездері теңізде үзілген есіл ғұмыр осылайша үздіксіз жалғасып жатыр. Көшкіннен көшкен көш өмір көз ұшында кетіп барады. Тек аққу ән ғана теңіз бетінде қалықтайды.